Көппалалы отбасылардың үйлеріне жөндеу жұмыстары жүргізіледі. Бұл тек жаңа тележоба аясында жүзеге асырылмақ. Ақпарат және қоғамдық даму министрі Дәурен Абаев осылай деп хабарлады. Оның айтуынша, жоба мемлекеттік ақпараттық тапсырыспен республикалық телеарналарының бірінде көрерменге ұсынылатын болады. Бағдарлама желісі бойынша еліміздің кез келген өңірінен 24 көппалалы отбасы таңдалады. Отандық телеөнім арқылы оған қатысқан бірқатар отбасының пәтері мен үйлері толық жаңа артылады. Оған мемлекет тарапынан 130 миллион теңге қаражат бөлінген. Әзірге жоба дайындық үстінде, яғни қатысқысы келетін көппалалы жанұялардан өтінімдер қабылданады. Ал телебағдарлама 11 тамыздан бастап көрерменге жол тартады. Жыл сайын көппалалы отбасыларды қолдау мақсатында көптеген мемлекеттік бағдарламалар жүзеге асырылуда. Ағымдағы жылдың өзінде атаулы әлеуметтік көмекпен қатар 40 мың жалдамалы пәтер құрылысына қатысты жаңа іс-шаралар қолға алынды.